Міне, достар, біз бір аптадан кейін қайта оралдық. Міне, бір аптадай видео шықпай қалды. Сіздерге мына каналды ұсынғым келеді, Али KZ деген. Валла, 259 048 подписчик екен. Соны 300 мыңға жеткізіп тастайық, достар. Мына қараңыздар, күніне шығады екен бұл видеоны, күніне. Және де біз бүгін қызық ойын ойнаймыз. Және де қазір видеоны бастаймыз. Кеттік. А, достар, бұл каналға жазылып, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. 300 мың подписчикке жеткізейік. Міне, қараңыздар, GTA 5 жәрдем көрші түсіреді екен, Ессіз Мақсат деген. Және де бұл қорқынышты ойын түсіріп жатыр. Ал қорқынышты, қорқамын түнде, түнде қорқынышты ойын қарағым келеді десеңіздер, осы каналға тіркеліп кетіңіздер. Міне, сіздерге хоррор ойын. Осы Айлық кездер түсіреді. Соны 300 мыңға апарып тастайық, біз видеоны жалғастырамыз. Міне, достар, сіз Акинатор деген ойыны, бұл ойынның ссылкасы описаниеда болады, сондықтан да ойнаймыз қазір біз. Бұл қандай ойын десеңіздер, айтайын. Бұл өзіңді табасың да. Y деп басайық. Басайық па? Басайық. Ал, кеттік. Және де загрузка. Бірінші сұрақ сенің, білмеймін, өзіңіз оқығаныңыздар, мен ағылшын түсінбеймін ғой. Нет, жоқ дейміз. Сенің герой, а, мультик бар ғой, соның батыры болғың келе ма дейді. Сіз жоқ. Оны не істеймін мен? Джинді қарай ма дейді ғой. Сіздің персонажыңыз, персонаж дей ма, сол джин ба дейді. Жоқ дедік. Персонаж волос, если волос, шашы бар да, шашым бар ғой. Ваш персонаж женский пол? Жоқ, жоқ, жоқ. Қыз ба дейді ғой. Мә, құрсын, құдай сақтасын, өзіміз табайық. Видео игра түсіре ма дейді. Иә, видео игра ғой. Автоматпен жүре ма дейді. Е, жоқ, ей, мен ондай емеспін. Ваш персонаж не использует меч? Қылыш ұстап көрді ма дейді. Қылыш ұстап көрдім ба? Жоқ, ұстаған жоқ қой негізі. Жаман ба дейді. Қой, мен жаман емес. Школда оқи ма дейді. Және де мен мектепте оқимын. Идет зеленый, а, жасыл киім кигенді ұната ма дейді. Иә, конечно. Математик па дейді. Ойбай, мен математик емеспін ғой. Персонаж мешает всем пройти дейді. Мешает ете ма дейді. Жоқ. Подросток, а, подарка алғанды ұната ма дейді. Иә. Гетто, гетто, жоқ, гетто не екенін білмеймін. Японский имя? Жоқ. Ей, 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 артқа қалай өлтіреді мынаны? Японский деп қойыппын ғой мен дейді ғой. Японский тілде ма дейді ғой. Ең бас әрпі. Жоқ, GTA түсірмеймін ғой мен. Играем симулятор түсіремін, түсіремін иә. Шрам есть на шрам дейді лице? Жоқ, ей. Иә, қара ғой менің шашым. Оружие и ножницы дейді. Жоқ. Персонаж есть, қазір біреу свиней. Жоқ, жоқ, жоқ. Қазір жалғастырамыз. Достар, көрдіңіз, достар, көрдіңіздер ме? Міне, біреу соққаннан қайттан бастап кетті. Жейін ба дейді. Жоқ. Қазір мына сұрақ, мынау жаңадан сұрақ екен. Екі, әрине, екі көзім бар да. Қолыма мынау акинатор. Женский пола дейді. Нет. Женский ма дейді. Иә да, жоқ, ойлан дейді. Не знаю, білмеймін деп жіберейік. Не знаю деп бастық. Персонаж настроение добро? Иә. Мейірімді ма дейді ғой. Адам ба дейді. Мә, сіздің персонажыңыз адам ба дейді. Жоқ. Иә да. Английский говорит? Ойбай, құрсын, ағылшынша сөйлеп біле ма дейді. Мобильный телефонды ұстаймын. Россияда тұрмаймын. Қазақта тұра ма дейді. Иә. Қазақ ютубер емес пе? Итальянский. Ойбай, қарасайшы, мына акинатор дегенде өзгереді қазір, қараңыздар. Персонажа зрачки, очки кимеймін мен. Ваше дома находится? Үйде тұрамын да мен. FIFA Mobile ойнай ма дейді. Жоқ, құрсын, FIFA ойнап көрдім ба? Инстаграмда 25 000 подписчигі бар ма дейді. Жоқ қой, мен Инстаграм жазбаймын мен вообще. Қазағым отношения, иә да, қазақпен отношениясы бар ма дейді. Телевизорный игра ойнай ма дейді. Жоқ. Майнкрафт, иә, Майнкрафт түсірдім ғой алдында, 2000 просмотр болды, бірақ лайгі 39. Дизлайк неге баса бересіздер? Ол жақсы видео шыққан ғой. Мына білесіздер ма, мына качество да жақсы, көрдіңіздер ма? Качествосы жақсы болып тұр, дауысым да анық естіліп тұр да. Баяғыда дауысым қалып қоятын ғой, енді қалмайды дауысым, қараңыздар. Персонаж есть клик, клик, клик дегенді білмеймін. GTA 5 ойнай ма дейді. А сосын, достар, Думан Гизард дегенге жазылып кетіңіздер, оның ссылкасы описаниеде болады. Ол кілең сөйлемейді, бірақ GTA 5 түсіреді, жақсы түсіреді, миссиялар орындайды. Сол каналға тіркеліңіздер және де Алик Гизард деген каналға тіркеліп кетіңіздер. Я не знаю дейді ғой. А, я не знаю, зимняя луна деген түсінген жоқпын. Виктор победитель, я знаю. GTA 5-те самолет айдамаған жоқ дейді. Соның ссылкасы описаниеде болады, жазылып, тіркеліп кетіңіздер, лайк басыңыздар. О, Алик Гизард күніне 10 000 лайк болса, күнде түсіретін екен. Сондықтан да лайк басып көмектесіп жіберейік қазақ бауырларымызға. Және де Думан Гизард деген арнаға тіркеліңіздер, ссылкасы осы видеоның описаниясында болады. Не қыл дейді? Монтаж для видео дейді ғой. Монтаждаймын, монтаждамай қайда барамын мен? Жаңа персонажы, если у вашего шрамда. Ойбай, құрсын, жоқ. Бауыржан Досжанов дейді, видеоблогер. Сен қателестің, точно ма? Иә, ары қарай жалғастыр дейді. Фаст связан фастфудом, я не знаю. 20 жаста ма? Жоқ, 20-да емеспін мен, небәрі 14 жастамын. Спит на кровати? Кроватьта ұйықтамаймын мен. Бәрін сұрай берген емес мынау. Мұсылмансыз ба? Мұсылманмын, иә. Ютуб мынау қандай сөз, достар? Владелец деген, соны комментарийға жазып жіберіңіздер. Владелец деген қандай ол, соны жазып жіберіңіздер. Егер сіздерден көмек болғаным болса, біз, мен осы жерден түсінбей қалдым. Владелецева, иә да, қонағы, білмеймін неге деген. Видеокамера бар ма дейді. Жоқ. Мадияр Пернебай. Болды, достар, сізбен болған Нони Кезер. Ал біз бүгін осымен видеоны аяқтаймыз. Әлі 2 күннен кейін Данцияда, және де сол Данциядан шығу үшін сіздер мына видеоға 40-50 лайк басып тастаңыздар. Прав дей берейікші, не істейді екен? Ал көрейік. Играть снова дейді. А, қараңыздар, 14-і оны 2-де дейді ғой. Қандай PlayStation сатып аласың ба дейді. Ойбай, құрсын, компьютерға ма? Компания керек емес. Болды, достар, сіздермен болған Нони Кезер. Ал біз бүгін видеоны аяқтаймыз. Лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер және де манағы мен көрсеткен Алик Кезерттен каналына жазылып, лайк басып кетіңіздер. Думан Кезертке де солай, бірақ ол сөйлемейді, бірақ миссияны күшті орындайды. Және тіркеліп, жазылып кететін боламыз, достар. Болды.